2030 жылға дейін Қазақстан ауаға таралатын зиянды қалдықтардың көлемін 15% азайтпақ. Бұл туралы бүгін Назарбаев университеті президентінің инновациялар жөнінде орынбасары Қанат Байғарин мәлімдеді. Сондай-ақ 9 желтоқсанда Астана Экспо 2017 ұлттық компаниясы мен Назарбаев университеті бірлесіп, Парижде болашақ энергиясы халықаралық форумын ұйымдастырады. Шараның басты мақсаты 2017 жылы Астанада өтетін көрмеге халықаралық компанияларды тарту. Энергетика және даму саласындағы әлемдегі озық тәжірибелерді меңгеріп, оны күнделікті өмірде пайдалануға күш салу. Бұл жолғы форумда сондай-ақ әлемдік климаттың өзгеруі де сөз болмақ.